Сейсенбіде Түркістан облыс әкімдігінің жаңа ғимаратында алғаш аппарат мәжілісі өтті. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев жиналысты құттықтау сөзбен ашып, қатысушыларға сәттілік тіледі. Мәжілістің күн тәртібінде өңірдегі құрылыс саласы мен Түркістан қаласының дамуы, тұрғын үй құрылысы және экологиялық мәселелер қаралды. Түркістан облысы экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының мәліметінше, мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асып жатқан жобалар бойынша Түркістан облысы елімізде көш бастап келеді. Атап айтсақ, Түркия кәсіпкерлік халықаралық әуежай құрылысы мен денсаулық сақтау саласына тиесілі кешендерді жүзеге асырмақ. Облыс басшысы бюджет шығындарын жеңілдету үшін мемлекеттік жекеменшік әріптестік тетігін тиімді әрі белсендірек қолдану қажет екенін атап өтті. Бизнес пен биліктің арасындағы көпірге айналатын тәжірибеге тоқтала келе, инвесторларға қолайлы ұсыныс жасап, әлеуметтік маңызы бар салаларға басымдық беру керектігін талап етті. Жиналыста Түркістан қаласын дамытып көгалдандыру және абаттандыру жұмыстарының барысы талқыланды. Арыс тәжірибесін негізге ала отырып, 32 секторға бөлінген Түркістан қаласын көркейту жұмыстары өңір басшысының қатаң бақылауында. Бүгінде қаланы көгалдандыру, абаттандыру, орталық көшелерді көріктендіру, гүл қоқыстан арылтып, ауызсу газбен толық қамтамасыз ету, жарықтандыру жұмыстары қарқынды жүруде. Аппарат отырысында Түркістан қаласында жүріп жатқан тұрғын үй құрылысына қатысты соңғы мәліметтер талқыланды. Жыл соңына дейін Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында 1200 пәтерлі 20 тұрғын үй мемлекеттік қызметкерлерге беріледі. Оның ішінде арендалық 11 үйдің қабылдау актісі жүргізіліп, қазір үй кезегінде тұрған азаматтарға заң талаптарына сәйкес үйлестірілуде.